Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Армадақты ағайын. Егер туған жеріңізде үй салынып, кереге көтеріліп жатса, ауылдағы ағайынның көйлегі көк, тамағы тоқ екен деп тәубе етуіңізге болады. Егер жерлестеріңіз жай үй ғана емес, жаңашыл үйге қызығып жатса, онда олардың тұрғын жайға деген көзқарасы өсті деп біліңіз. Керемет, Айгерім, бүгінгі біздің бағдарламамыздың құрметті қонақтары, соның ішіндегі басты кейіпкеріміз, қазіргі таңда әдемі үйде тұрып, әдемі қаланың тұрғыны болғысы келмейтін жан жоқ шығар. Бүгінгі біздің басты қонағымыз сәулет өнерінің өз өкілі, Қазақстан Республикасы Сәулетшілер Одағының президенті, ТМД Халықаралық Сәулетшілер Ассоциациясының президенті, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Ақмырза Рүстембеков. Және де біздің бағдарламамыздың келесі қонағы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, еліміздің сәнін сәулет өнерімен келістіріп жүрген сәулетші ағамыз Болат Мұсылманбеков. Қош келдіңіз. Қазақстан Республикасының құрметті сәулетшісі Бейбіт Жаңабаев. Қош келдіңіз, аға. Қазақстан Республикасы Көркем өнер академиясының академигі, белгілі суретші, монументші Ғазиз Ешкенов. Қазақстан Республикасы құрылыс компаниясының директоры, сәулетші Әділжан Тұрсынжанов ағамыз. Және де жас сәулетші Әнуар Көшербаев. Құрметті ағалар, ортамызда тек қана сәулетші ағаларымыз емес, өнер азаматтары да келіп отыр. Сіздердің шашпауларыңызды көтеріп, күміс көмей жез таңдай әнші қарындастарыңыз Бибігүл Қилымхан. Экономика тілін қазақшаға бұрып, ғылым жолына түскен жас ғалым әрі ұстаз Мақсат Халықов мырза. Қош келдіңіз. Құрметті ағалар, құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Ақмырза аға, сіз Қазақтың көркем өлкесі Ақмола облысы Қорғалжын кентінің тумасы екенсіз. Сәкен сері тамсанған 80 көлі бар сұлу көкшені көріп өсу де бақыт шығар. Әрине үлкен бақыт. Сондай жерде туып өссең ерекше бір бақыт деп есептеймін. 80 көлі бар Қорғалжын қоқиғаздың жері. Сонау Африкадан 3-4 ай ұшып келіп, сол жерде жаңағы балапанын шығарып сосын ұшады екен. Ол да бір үлкен еліміздің, менің өзім өмірің бір үлкен ағыз деп есептеймін. Енді ең үлкен табиғаттың ғажабы сол су. Нұра өзені мен жаңа 80 көл. Әрине ол жерде балық, аң, құс. Жаңа қоқиғазы дейміз ғой, қозы. Сол. Ол соны көріп өскен бәрі Қорғалжынның азаматтары сол. Сіздің балалық шағыңыз қандай болды? Әрине қарапайым аудан орталығында мектепте өстік, оқыдық. Қорғалжында. Қорғалжында. Сол елдің балалары құсап, кешке қарай футбол ойнаймыз жаңағы. Қысты күні қыстарық мұқты болатын жаңағы. Шаңғы тебеміз. Сол сияқты сондай өмір ғой. Әр ауылдың, Қазақтың әр ауылының өмірі сол болды. Қорғалжын ауданы Ақмола облысындағы тарихы терең, табиғаты әсем 26 елді мекен мен 8 ауылдық округтің бірі. Аудан аймағында 13 мыңнан астам халық тұрады. Қорғалжын қорығы 1968 жылы құрылған. Жер көлемі 543 171 гектарды құрайды. Мұнда әлемде сирек кездесетін қызғылт қоқиқаз мекендейді. Олардың топталып ұшып, аспан әлемін қызғылт реңге бояйтын әсем көрінісін тамашалау үшін жыл сайын 2000-дай турист келеді екен. Қорғалжында құс та, аң да, өсімдік пен балық та ерекше қорғауда болған соң, тұмса табиғат өз сұлулығын сақтап тұр. Бұдан бөлек, арқа төсінде өзен де, көл де көп. Олар туралы аңыз да жетерлік. Соның бірі Сұлтан келді көліне, Кенесары хан келіп, жағасына қонған соң Сұлтан келді атанып кеткен деседі. Осылайша табиғаты да ән салып тұратын бұл жердің кез келген тұрғынынан ән сұрасаңыз,
Мәриям Жагор қызын нақшына келтіріп орындап береді. Себебі қазақтың Дудар атты жігітіне ғашық болған, әнімен естелік қалдырған орыс қызы Мәриям Қорғалжынның тумасы. Ақын Құлтума Момынұлы, күміс көмей әнші Рәбиға Есімжанова, сазгер Кенжебек Күмісбеков, академик Сұлтан Қожахметовпен қатар бүгінгі кейіпкеріміз атақты сәулетші Ақмырза Рүстембеков те осы өңірде дүниеге келген. Жалпы өзім Қорғалжыннан достарым көп. Қорғалжынның көп жігіттері бәрі жиыла қалса тек қана балыққа барады. Енді 80 көл тұрғанда балықсыз қайда барады олар? Балыққа барады ғой. Балық, ана көлдің қасы қамыс тоғайлар ғой. Әрине, ол Нұраөзені бар қасында жетін. Ол соны көріп өскен бәрі Қорғалжынның азаматтары сол. Жалпы өзіңіз аңшылықты, балыққа шығу жақсы көресіз бе бала кезден? Аңшылықты жақсы көремін, бірақ балық аулау ол енді әр Қорғалжындықтың бір өзінің туғаннан бірге жігіт болғанша дейін әуесі. Өйткені балық өзен болғаннан кейін, су болғаннан кейін әрине балық пен құс қайда кетеді? Рахмет. Ақмырзаға туған жер дегенде не еске түседі? Жалпы енді Қорғалжынды, сіздің туып өскен ауылыңызды, сіздің туып өскен өлкеңізді жалпы республикаға танымал Қорғалжын. Жігіттері жағынан, өнер жағынан да. Меніңше әр азаматтың туған жері ол ешқашан өшпейтін өзінің бір құпия махаббаты болады. Өйткені ең жас уақыттан сол топырақты, сол ауаны, соның өзендері, соның жаңа көгал жерлері сол ғана еске түседі. Әсіресе меніңше 3-4 тегі кездегі уақыт сол ең ыстық болып көрінетін сияқты. Жасыңыз келген кезде сондағын ойлайсың, ооо, қандай бір жұмбақ жерде тудың ба деп. Әрине ол ешқашан кетпейді, ол әрқашан да жүректе жүретін жердің иісі, ауаның тазалығы, шешең, әкең. Бізде 3 жыл болды, жаңа үлкен ағам, ортаңға мен кіші болған. Әкеміз үй салған 63 жылы. Сонда енді біз ол кезде 7-8-дегі бала болмаймыз. Сол үйді онда асар дейді екен. Мен қазір содан кейін түсіндім. Қазір де бар ғой асар деген. Жаңағы төбесі жабылған екен үйдің төбесі. Басқа бөлмелер жоқ, екі пеш бар екен. Өйткені үлгере алмайды екен бір жылда жаңағы үйді салып біту. Білмейсің сіздерде болды ма? Сосын келесі жылы жаңағы бөлмелерге бөлінеді екен. Сондағы ана үй бір жаңағы жаңадан дүниеге келген бір ғимарат болып көрінген. Сол бала шағымда есімде қалған сол. Сіз үшін үлкен биік үй. Бір сол әкеңіз салған үй бар ғой қазір? Бар, бар. Ал мамандық таңдауда осы туған өлкенің әсері болды ма? Әрине, ол да бір мақсат қой. Мен Марина үлкен себеп қылғаным, сәулетші болма үлкен ағам. Ол 10 жас үлкен. Сонда сәулет факультетіне Алматыға кетем деген жалғыз сол Қорғалжын өңірінде бірақ адам болған. Онда біз түсінбейтіміз сәулет, архитектура деген не. Каникул келген кезде айтатын, сәулет өнері деген осылай, ол сызу керек, ол ойлану керек, содан кейін келіп құрылысшы келеді. Ол кезде шешеміз жаңағы шаршап келді дейді ғой, шам жаққызбайды. Жаңа көрпенің астында мен енді 10 жас кішімін ғой, ол жаңағы 20-дағы болса мен жаңа 10 жастағы баламын ғой. Сонда көпірің астында жаңа фонарик дейді ғой. Сонда Микеланджелоның жаңа кітаптарын көрсетеді міне, мынадай мынадай деп. Әрине оның бәрі әсер еткен. Енді біз жалғыз ғана спорт емес, сурет саламыз жаңа, жарысамыз. Ол кездерде Стен газеті дейді, класс Стен газетін шығарамыз. Оның бәрі сөйтіп әкелген кезде әрине әсер етеді. Өйткені менің әкем Иса, Исаның әкесі Рүстембек, Рүстембектің әкесі Мырзадәулет құрылысшы болған екен. Сол бұрынғы бейіттерді сол өңіріктері салған екен. Мүмкін сол да әсер еткен шығар. Әрине, бірақ үлкен әсер еткен үлкен ағам Серік. Қасыңызда өзіңіздің әріптесіңіз Болат ағамыз отыр. Болат аға, сіз қай өңірдің тумасысыз? Кіндік қаныңыздың тамған жерін біле отырсақ. Кіндік қаным тамған жері бұрынғы Семей облысы дейтін қазір Шығыс Қазақстан облысы, Айгөз ауданы, Абай ауданы деген жерлер бар. Сол мен Абай ауданының тумасымын. Сәулет жағынан айтсақ, біздің жақта енді бүкіл Қазақстанға әйгілі Еңлік, Кебек, Қозы Көрпеш, Баян Сұлу деген ғашықтардың жатқан жерлері бар ғой.
соның басындағы кесенелері бар. Абай атамыздың музейі бар Жидебай деген қарауылдың жанында. Біз кішкентай кезімізде жақсы-жақсы әдемі ғимараттар солар деп ойлайтынбыз. Ол кезде үлкен үйлерді ауылды жерде білмейміз ғой. Үлкен үйлерді шындық керек осы үлкен қалаға келген кезде, Алматыға, Семейге барған кезде сол жерде ғана көрдік. Бала кездеріңізде құмнан қала жасап, балшықтан үй салып бір сондай ойнадыңыздар ма жалпы? Әрине ойнадық. Әрине, әр бала кішкентай кезінде әуес болады ғой әр затқа. Табиғаттың бергені суретке үйір болғандықтан ба, және де балшық илеп, бір қағазға шимайлап, газеттің бұрышына ақ шеттеріне бір суреттер салып, адамның суретін салып, үйшіктің суретін салып, көргеніміз қазақ үй, қазақ үйдің суретін салып, осы сияқты түтінді салып, сөйтіп жүрген едік. Ол кезде білмейміз, өскен кезде кім болатынымызды, сәулетші боламыз ба, или суретші боламыз ба білмейміз ғой. Бірақ енді Алланың өзі қолдауымен кейіннен сәулетші болуға жазған екен. Сәулет пен сурет өнері жақын өнер ғой. Сурет салмасаң сәулетші бола алмайсың. Сондықтан суреттің әсерімен сәулетші болған себебім сол шығар. Ақмырзаға, сіздің бала кезіңізде жалпы архитектор деген, сәулетші деген мамандықты көбісі біле бермеді ғой енді? Жоқ, оны білмейтініз. Мен айтып отырмын ғой, үлкен ағам осы Алматыға келіп, сол сәулет факультетіне түсе алмай кеткен. Сол қайтып келіп, бір жыл сол ауылда болып, сонда ғана мен түсіне бастадым. Сәулетші деген кім? Әрине жаңа Болат айтқандай, ол әуесқондық болды, сурет салу. Жаңағы қай қағаз болсын, бір макет жасап, немесе үйдің бірдемесін бір көрінісін жасап, немесе адамдардың суретін салу ол болды, бірақ сәулетші деген мағынаны ол кейінгі кезеңде түсіндік, 70-ші жылдарда. Ерболат, білесің бе, жаңа ағаларымыздың айтып отқан әңгімелерінің бәрін мен кішкентай кезімнен өз көзіммен көріп сезінгем. Өйткені менің де әкем сәулетші, шамды жағып қойып, жаңа чертеж сызып, маған әрдайым қызық болатын анау ақ сары түсті қағаз. Сон әрбір миллиметрі солай папам сызып отыратын, сонда ойлайтын, қалай соны білесіз, сон мынау қайда барады деп сөйтіп. Менен қарағанда сәулетші мамандығын сіз жақсы білетін сияқтысыз, иә. Өзіңіз бірнеше университеттің, сол Жібек жол станциясы, Талдықорған драма театрының сәулет жобаларының авторы өзіңізсіз. Сонда қай ғимарат, қай нысанды өзімнің бір қолтаңбам немесе бір паспортым деп есептейсіз? Қай шығармашылық адам болса, енді әрине сүйкімді немесе жанына жылы бір өзінің шығармашылығы болады. Әрине ең сүйікті шығармашылығым әрине Астана бәйтерек қой. Бірақ тағы да көп жобалар бар ғой. Бірақ сәулетші деген жалғыз автор болмайды. Өйткені құрылысқа, үлкен технология жүйелеріне, коммуникация жүйелеріне байланысты. Сондықтан бұл үлкен бір топ ұжым болады. Ұжымның азаматтары бір келісімге келсе, сонда ғана мүмкін бір жақсы сәулет өнерінің дүниеге келуі мүмкін деп есептеймін. Алматы метросы бұл өте қиын ғимарат, оның бас ғимараты болады. Оның жаңағы неше түрлі коммуникация жүйесін алып тастағанда қауіпсіздік жаңағы үлкен себептері тұрады. Сәулет шешімдерін шығарған біздің бір топ, абай ішіндегі монументалдық көріністерін, образдарын шешкен Ғазиз Ишкенов отыр. Соның үлкен маңызын берген ішкі Жібек жол станциясы, басқа жол станцияларын осы Ғазиз айтып берді деп ойлаймын. Рахмет Ақмырзаға. Осы орайда күміс күмей жезтаңдай әнші қарындастарыңыз, Бибігүл қыздарыңыз, қарындастарыңыз арамызда отыр. Бибігүл, сіздің туған жеріңізді біле кетсек, кіндік қаныңыз қай қалада, қай жерде тамды, балалық шақ қалай өтті? Иә, Ерболат, мен енді туған жерім Қытай Халық Республикасы Алтай аймағы Жемнеу ауданында дүниеге келгем. Енді әрқандай адам өзінің туған жерін ыстық қой қанша дегенмен де, ең бір ерекше есте қалған жаңағы Жемнеу деген ауданда мұздау бар, алып жатқан бір мұздау. Ол қыста да мұз болып жатады, жазда да бір сондай бір тылсым дүние ол. Соған әлінгі дейін мен таңмын енді қанша дегенмен де. Сондай-сондай бір ерекшеліктер бар. Осы Қазақстанды армандап, өнерді армандап, ошаққа келіп, өнерін дамытып. Мен қазір осы жерде естіп, мына Мырзағаны көріп, мен өте қуаныштым мынаға. Сізге тек қана шығармашылық табыстылық тілеймін. Олай болса, құрметті ағалар, Бибігүлден бір ән сұрайық.
Бәрекелді. Бибігүл ханым, сізге көп-көп рахмет айтамыз. Болат аға, келесі сұрақ өзіңізге. Біздің білуімізше, сіз өзіңіз шежірелі Семей өңірінен болып табыласыз. Семейдің көріністері, таулары, сіздің жобаларыңызда орын тапқан ба? Шындығымды айтса, мен де Семейге әлі үлесімді қоса алмадым, ұсыныс болмағандықтан. Бәрі алда деп ойлаймын. Әлде де талай жұмыстар Семейге де, Қазақстан басқа өңіріне де тиетініне сенемін. Рахмет. Арамызда суретші, монументші Ғазиз ағамыз отыр. Ғазиз ағамыз қай өңірдің жігіті, қай өңірде туып өскен? Жер жаннаты Жетісудың өңірінен. Кировск, бұрынғы Кировск, бүгін Балпық би кенті. Балалық шағымда маңда Көксу ауылында өткізген. Сол өңірдің табиғаты бүткіл Қазақстанның моделі деп айтуға болады. Тауы десе тауы, ақшыңды, мұзартты. Қалай қарай жүрсең де көл, қалай басын бұрсаң да таудың сарқырамасы ағып жатады. Сап-сары шөл даласы да бар. Кішкентай бір аймақта. Сол жерде өскенбіз. Сол жерде балалық шағымызды өткізгенбіз. Жалпы енді сіз, Ғазиз аға, yeah. таудың баласысыз. Иә. Yeah. Жетісуда өстіңіз. Иә, yeah, Талдықорғанда тал да көп, су да көп. Өзіңіз айтпақшы, сарқырама да көп, өзен де көп. Осы біздің қазіргі отырысымыз Алатаудың етегінде, Алаудың жанында сіздің ауылыңызды бір еске алып тұрған жоқ па? Артыңызда тау. На шоқтың иісі де, тау да. Картопты салып қойып. Ең басты қасымда достарым, осындай қызық әңгіме. Күнделікті бала шағымызда осындай болатын. Жиналатынбыз, ауылдың шетіне шығамыз. Балық ауласа, гитарамен ән айтатын бір жігіт. Иә, кешірек, кеше сол да болды, гитара да болды. Сіздің балалық шағыңызда қандай ойын ойнайтын едіңіздер? Ақсүйек ойнадыңыздар ма? Енді бізде интернационалды ауыл болғансын, ақсүйек ондай ойын болған жоқ. Бізде қарапайым асық-тазды болды. Футбол. Сосын мынандай көктем шыққан кезде талдың несін, ағаш. Ағашын былай шындап, сүйтіп жа колышки дейді орысша. Yeah, екі ағашпен. Да, дұрын, соны ойнайтынбыз. Сол сезон-сезон сайын әрбір жаңа ойын пайда болады сол кезде. Сіздердің кездеріңізде, жалпы, сіздер енді бір заманның аға буын ағаларымыз сіздер, бәріңіздің ойнаған ойындарыңыз бірдей деп ойлаймын. Менің балалық шағымда, мен өзім Ақтөбе облысы Шалқар ауданында туып өскенмін. Менің балалық шағымда бізде көктемде қар еріп жатқан кезде балалар асық ойнайды, асығы жоқтар қолына пышақ алып, бүйтіп шеңбер жасап, пышақты лақтырып, мына жер менікі, ары қарай пышақ қадалса, ана жер соныкі. Сондай ойын ойнадыңыздар ма? Ондай болатын, иә. Қар еріген кезде мұз да жарыла бастайды. Ол кезде қалыңдау болатын сияқты бір. Көлшіктерде біз сол мұздарға шығып, кәдімгі былай таяқталып, қайықпен жүзгенде жүреміз. Біреуіміз құлаймыз, біреуіміз батамыз, әйтеуір кешке сол су-су боп келеміз үйге. Сондай болатын да. Хоккейді ойнаған кезде 90-да басталады. Сол мұз ерігенше білмей қаласың, қанша жа мұздың қалыңдығы. Мұздың астына түсе бастаған кезде, сол кезде хоккей доғарады, бізде тоқтайды. Тіпті бір кішірек кезімде, бала бақша кезінде ол кезде снежинка болатын. Пимаға байлап, сосын бір кезде бір-екі қадам жасайсың, сосын ораға барып, шөптің жібін алып. Жоқ, ол мына жағын ашырып кетеді, сөйтіп жүресіз. Кан кима, жоқ ана, пимамен ба жүргенде, иә. Күлешкіні қолдан жасап. Иә, қолдан жасаймыз, майыстырамыз ыстық суға, тауға да шығамыз. Тауымызда болған, білмеймін мен. Қой кезек, қой бақтыңыз ба? Мен баға алмадым қойды, иә. Мен қойда бақтым, қазда бақтым. Иә. Yeah. Біздің ауылда кезекпен. Қой кезекпен, қаз көктемде жаңа балапандаған кезде шешеміз анаған бағып келдік. Көлдің басына, судың басына барып, жаңа соны ана етіп барам, бәрі күледі, мына қаз бағып жүр деген бір жаман ат деседі. Бірақ енді шешем айтқаннан кейін біліп отырмыз, тыңдау керек. Қой бағу мен қаз бағудың айырмашылығын айтып беріңіз шаға. Бар. Қой бағу деген бізге жаңа қой кезек дейді, күтіп жаңағы тамағыңды алып, қармағыңды алып,
айранды құйып алып. Иә, ана өзен жағында балық аулаймыз. Сосын кеш батқан кезде жаға қойларымыз іздеп. Қой қайда деп. Иә, алып. Бір көршілердің қойы жоғалады. Сонымен ол бөтен қойсыз. Қорасына кіріп кетеді. Міне, ол болды. Біздің заманымыздың жаңағы ең үлкен уақыты ғой. Қазбағуды білмеймін, біреу айта алмайды шығар. Қазбағудың өзінің тағы ерекше ережелері бар. Ана қалай шөпке апару керек, ол ана балапанды еріп жүреді, ол құлап қалмау керек, шалқасы түссе тұралмай қалуы мүмкін. Сосын ана суға апарып түсіру керек, әкелген күйде сана болады. Көбісі қаз баға қоймаған шығар, өйткені бәрінің ауылында сіздің ауылдағыдай 80 көл жоқ. Сондықтан да қаз бағу үшін су керек. Өскен ауылда қандай батырлар шыққан, қандай ақындар, өнер азаматтары? Көк туымызды желбіреткен олимпиадада Мәулен бауырымыз Мамыров біздің ауылымыздан шыққан халық артисі, менің мәкемнің кіші досы Нұржұман Ықтымбаев. Сол ауылдың нәр суы, топырағы, құмы, осындай бүгінгі отырған кештегі самал желі, соның бәрі осы адамның қалыптасуына, болашағына бір жақсы себепкер болады сияқты. Ортамызда Әділжан ағамыз отыр. Әділжан аға, сіз қай жақтың ұланысыз? Туған елге, туған жерге жиі барып тұрасыз ба? Ұйғыр ауданы Долайты деген ауылынан туылдым. Енді Ақмырза ағаға қарағанда современный ауылдың жігіттері екенбіз. Неге десеңіз, қаз бақбасақ та біз мынандай керемет таудың етегінде өскенбіз. Біздің ауылымыз енді осылай таудың етегінде болды. Бізге қыс ерте түсет, кеш қайтады. Бізде мынандай жаз ыстық уақыт дейміз ғой, ол кезде тез өтіп кетеді. Сосын ана жаздың күні каникулға келгенде шөп жинап, қысқа дайындалып уже сол каникулдарымыз солай өтетін еді бәрі. Әрбіріміздің ауыл жігіттің, әрбір ауыл жігіттің ауылдың махаббаты бір жүрегінде орны ерекше деп ойлаймын. Неге десеңіздер, қаншама біз қазір мына әдемі қалада, әдемі үйлерде тұрмасақ та, сол біздің өзіміздің қара шаңырағымыз бәрібір басқаша. Қаншама қаламыз әдемі болмаса да, қанша мына дүкендеріміз әдемі болмаса да, сол қазір мына ағаларымыз айтып кетті, ауылдың ойындары, ауылда кішкентай дүкендер бар ғой, есіңізде ма? Жүгіріп кіреміз, достарымыз біз 5-6 бала кіріп, бар жоғы бір 2-3 витрина болатын, сол 2-3 ар кетсе 3 түрлі кәмпит. Соны екшеуден аламыз да, ең бір бақытты бір балдар сияқты жүгіріп сол дүкендерден шығып кеткен уақыттарымыз болды. Қойда бақтық, күлдік, өстік, ауылдың орны жүрегімізде ол ерекше. Баған ағаларымыз айтып атыр, ауылдың қандай ойындары болды дейді. Ауылдың ойындары, ауылдың ойындарына жететін ойын жоқ деп ойлаймын. Бізді ауылда бір рет қыс келіп бастағаннан кейін хоккей ойнап бастаймыз ғой ана балдарымыз. Күлішке деген анадай современный бізде жоқ. Ана ауылдың шетінде қара үйдің, ана киіз үйдің ағашын орлап, сол үйді ағашсыз қалдырып қойған уақыттарымыз болды. Телевизордарда отырып, бәріміз отырып, кішкентай анандай советский телевизордарда кинескоппен төбесінен ұрып тұрып, анандай плоскобуспен айландырып, айландырып отырған күндеріміз болды. Серік, Москва ұстады, болды, тиісті. Айландырма, иә. Сол көздерде отырып армандайтын едік. Қазір міне Құдайға шүкір, өзіміздің Қазақстанымыз осындай дәрежеге жетіп, осындай үйлерге келіп отырмыз. Сонда да бәрібір сол ауылымыздың қара шаңырағы оған жететін үй жоқ деп ойлаймын. Оның жылуы, оның ішіндегі ауа райы, осы үйлеріміздің, ол бәрібір басқаша. Болсақ та енді ауылымыздың несін ұмытпаймыз. Неге десеңіз, ол біздің уже ішімізде қалып қалған бір тәрбие. Сондықтан мен ауылдың жігіті деп мен мақтанам. Ауылдың жігіті бәрібір мықты. Әлжан аға, сіздің дене пішіміңізге қарасақ, спорттан да алыс емес сияқтысыз. Иә, сол бала кезде ауылда спортзал болған жоқ. Иә, дұрыс айттыңыз ереке. Ауылда ол кезде де хоккей ойнаған кезде қара үйдің оғын ұрласақ, анандай біраз өскеннен кейін, ана 9-ға, 10-ші класстарға жеткенде бәріміз жігіттер анадай темір көтеріп бастадық қой. Сол кезде трактордың ана доңғалақтарынан ұрлаған уақыттарымыз болды. Содан штанга жасап жатып, соны тартып,
Иә, әрине ол уақытта да болды. Трактор болмаса тас көтеріп. Құрметті қонақтар, арамызда Мақсат Халықов мырза отыр екен. Мақсат аға, өзіңіздің туған өлкеңіз жайлы айтып кетсеңіз. Қош келдіңіз, мәке. Қош келдік. Алматы қаласында дүниеге келдім. Осы Алматының төңірегінде Жәпек Батыр деген ауылда өстім. Ал бірақ енді ауылың қай жер деген сұрақ туады ғой. Ауылың қай жер деген сұраққа келген кезде бірден айтамын, ол Алматы облысы Райымбек ауданы, Кеген Нарынқол ауданы. Нағыз батырлардың, өнерлілердің, ақындардың шыққан жері деп айтсам ешқандай қателеспеспін. Осы өңірден әрине Райымбек батырды айтамыз, бетке ұстап ақиқ ақын Мұқағалиды айтамыз. Осы өңірден кім шықты деген кезде әрине Сағат Әшімбаевты айтамыз. Әрине талай-талай дүлділдер, осы өнер саласындағы біраз кісілер осы жерден шыққан ғой. Рамазан Стамғазиев ағамыз бар алдымызда жүрген. Оразалбек Босынов ақын ағамыз бар. Жанарбек Әшімжан деген қазір ана тілі газетінің бас редакторы отырған кісілер. Онда осы кісілердің барлығы айта берсек өте көп. Бұл енді сондай табиғаты көркем, Жетісудың ең тамаша жерлерінің бірі ғой. Көлсай көлдері бар, Қайыңды көлі бар. Тұсында Марстық алаң деген жері бар. Тура бір Марстың пейзажы елестейтіндей жер. Таңбалтас та сол жерде, жолдың бойында шарын шатқалы жатыр. Нағыз тамаша табиғат көркем жер. Ол жерде туған азамат, мен ойлаймын, өнерсіз болмайды. Мен өзім қазір таңдаған мамандығым экономист болып, экономика саласының жолын қуып. Бірақ өнерге бір табан жақынсыз. Бұл енді біздің кішкене қанымызда болса керек. Осындай қалаға келіп, қазір кішкене әнші болып, күйші болып жүрген түрім. Бірақ ауылға барсам, ең жаман әнші сол жерде мен боламын. Жаңағы даусым да ол кісілердің диапазонының астында түкке тұрмай қалады. Сондықтан да нағыз өнер кеніші сол ауылдың кеніші деп айтсам ешқандай қателеспеймін. Мәке, бір керемет ән тыңдайық сізден. Сізден қонаққа де сұраймыз. Ондай болса сол ауылымды сипаттап беретін Кегенге кел деген әнді қазір орындап берейін, қабыл алыңыздар. Мархабат. Сыртыңнан ауылымнан тұрсам қара, тарихын сан ғасырдан берер санап ол. Қат-қабат шыңқы жартас құлақтауым, басында ярыстанның көп жал бірақ. Төсінде айдын шалқар аққулы көл, жерұйық көрем десең Кегенге кел, Кегенге кел, Кегенге кел. Кестеде әсем тіккен жағадағы қолпырар алуан түрлі қызғалдақ ай, сәл ғана самал есе танау жарып, қымыздай исан қиды сабадағы. Төсінде айдын шалқар аққулы көл, жерұйық көрем десең Кегенге кел, Кегенге кел. Шалға баспен қара бұлақ, көл сайым осы өңірдің көркім едің. Райымбек туын тіккен хан тәңірден, көріп қайт Мұқағали жүрген жолын. Төсінде айдын шалқар аққулы көл, жерұйық көрем десең Кегенге кел, Кегенге кел, Кегенге кел.
Ой, бәрекелді. Қошемет, рахмет. Мақсат бауырымызға көп рахмет айтамыз. Мақсат бізді осы сәулетші ағаларымыздың барлығын кегенге шақырып жатыр. Барайық. Осы орайда құрметті көрермен арамызда сәулетші ағамыз Бейбіт аға, қош келдіңіз. Сіздің туып өскен жеріңізді білейік. Міне, құрметті ағалар, Алматыда бозарып таңда атып келе жатыр. Бейбіт аға, қай жерде туып өстіңіз? Туған жерім Алматы облысы, Ақсу ауданы. Ілияс Жансүгіровтің жерінен. Бәрекелді. Сіздің балалық шағыңыз қалай өтті Ақсуда? Ақсудан шыққан өнер азаматтары, батырлар, ақындар, батырлардан деп палуандар ғайыз айтқанда, бізден де палуан шыққан, Асхат Жеткен шыққан, Пекиндағы олимпиаданың күміс медалін алған белгілі журналист Нұртілеу Иманғалиұлы Ақсудан. Ол да сол жақтан, иә. Бейбіт аға маған қарап отыр. Ерболат айналайын деп тұр да көзінен. Ерболат айналайын, мен сөз жағынан жоқпын, осының бәрін мен саған сызып берейінші деп отыр ғой. Бейбіт аға, рахмет сізге көптен көп. Сіздің оң жағыңызда отырған жас сәулетші, осында отырған ағаларымыздың жолын қуып келе жатқан Ануар бауырым, сіздің туған жеріңізді біліп кетсек. Туып өскен жерім Ақтөбе қаласы. Алматыға келгелі 17 жыл өтсе де өз қалам, өз Ақтөбем ыстық жүрегіме. Шамам жеткенше бір-екі рет жылына барып тұруға тырысам. Туған туыстарға. Иә. Ақтөбемді сағынатын бас себебім ата-анам, жақын жолдастарым, туыстарым, сыныптастарым сол жақта. Ақтөбеден шыққан белгілі сәулетші Шымыр деген ағамызды білемін мен. Мүмкін. Иә, айта кететін болсақ, Ануарға мен сөз қоса кетейін, құрметті көрермендер. Ақтөбеден ағайынды Жұбановтар, Құдайберген Жұбанов, Ахмет Жұбанов, Ғазиза Жұбанова, сондай белгілі азаматтар мен азаматшалар шыққан. Ал Ақмырзаға сізге қайтып келдік. Өткен сіз бүгінгі бағдарламамыздың басты кейіпкерісіз. Ақылды қала жобасы, яғни Smart City деп аталады. Сол қазір ақылды үйлерге аз адамның қол жетті. Болашақта туған өлкеміз осы түгел ақылды үй, ақылды қала, ақылды ауыл болып қала ма сонда? Жалпы ақылды қала, ақылды үй дегеннің не екен осы көпшілікке, көрермендерге түсіндіріп өтсеңіз. Негізге мынау заман тез өзгеріп жатыр. Бұның бәрі жаңа технология дейміз. Жаңа технология, жаңа мүмкіндік. Жаңа мүмкіндік бізге не береді? Ол өте бір үлкен дәрежедегі комфорт. Ақылды қала деген, ақылды деген. Сіз ұялы телефон арқылы ма, не болса сағаттағы орналған компьютер арқылы ма, жаңағы үйдегі келе жатқан үйіңізге кірген кезде, ол кілтте керек жоқ екен, уже сіз кірген кезде есік ашылады екен, есік ашылып сіздің кофеңіз не болса шайыңызды қайнатып қояды екенсіз, не болса бүкіл үйдің жылтпай тек қана кіретін бөлмеңізді жылтады екенсіз. Сондықтан әрине ақылды қала деген ол ең жоғарғы технологияның биіктігі деп есептеледі. Астанада жеткен үйлер бар, ықшам аудандар да бар. Ол осы сол ұялы телефон арқылы сіз мәшинеңізді қай тұраққа қоясыз, қаншама суық, қаншама жылу кеткенін бәрі есіп береді. Сөйтіп-сөйтіп келеміз. Құрметті Ақмырзаға, құрметті Ақмырза ағамыздың әріптестері, бүгінгі біздің бағдарламамызға алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге көп алғыс айтамыз. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман болыңыздар. Қазақстанымыз, еліміз осы ағаларымыздың арқасында сіздердің қолдауларыңызбен көркейе берсін дейміз. Келесі кезекті санында жүздескенше қош аман сау болыңыздар. Бұл мектепті қазіргі заманда емес, сол бір кішкентай 5 қабатты мектеп салынған. 63 жылы бірінші сыныпқа барған кезде мұғалімдер ата-аналарымызды шақырып, оның жаңағы канализациясы болған. Сонда жаңа дәретханаға қалай бару керек, оның қалай суын тарту керек. Соның бәрін көрсеткен кезде ана су шұбылдаған кезде шошып қашып кеткенбіз. Сондағы біз жаңа 7 жастағы боламыз ғой. Бейбіт аға маған қарап отыр. Ерболат айналайын деп тұр да көзінен. Ерболат айналайын, мен сөз жағынан жоқпын, осының бәрін мен саған сызып берейінші деп отыр ғой. Көршілер шақырылады, жаңағы бәрі жабылып үй салады. Ағайынды ол кездегі асарда ағайын туысқанның бәрін шақырасың. Қазір асар жасаған кезде барып енді сірне жеп қайтуға барады, бүйтіп қарап тұрады. Сөйтсе өткенде мен бір досым айтады, асар жасадым дейді. Сосын, я келді ма жігіттер десем, я достарым келді дейді. Өздері істеді ма десем, жоқ, бір екі жігіт өзбектер ала келді дейді. Хоккей ойнаған кезде қара үйдің оғын ұрласақ,
анандай біраз өскеннен кейін, ана 9-ға, 10-ші класстарға жеткенде бәріміз жігіттер анадай темір көтеріп бастадық қой. Сол кезде трактордың ана доңғалақтарын ұрлаған уақыттарымыз болды. Содан штанга жасап жатып, соны тартып, әрине ол уақытта да болды. Трактор болмаса тас көтеріп, мына шоқтың иісі де, картоп салып қойып. Ең басты қасымда достарым, осындай қызық әңгіме. Жетісудің ең тамаша жерлерінің бірі ғой. Көлсай көлдері бар, Қайыңды көлі бар, тұсында Марстық алаң деген жері бар, тура бір Марстың пейзажы елестейтіндей жер. Таңбалы тас та сол жерде, жолдың бойында шарын шатқалы жатыр. Нағыз тамаша табиғат көркем жер.